Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Özleriniz ben Jetsu telearnasında bugüngüdün bağdarlaması, men jürgüzüşü Timur Nüsüphan. Jer jüzüne qarasam, neşe türlü halıq bar, din imanın sanasam, mıngnan artıq anıq bar dep, Şakarım Kudayberdulu jırlağanday, bugünde basqa dinderdi sanamağanda, İslam dininin özünde türlü ağımdar men jamağattar, Allah'a aparar jol osau dep tapkan, her türlü joldar barşılıq. Енді тәуелсіздік алған жылдардан кейін елімізде кеңестік кезінде бастан өткізген оқиғалар бәрімізге аян. Түрлі зобалан елімізде орын алды. Енді әркім осы елге, жерге руханияттықтың ақ туын қайта тігу мақсатында ілім алу үшін шет елдерге сапарға барды. Араб елдеріне барды, Түркияға барды, Пәкістан, Үндістан да солардың ішінде. Енді бұл жерлерде ақиқат деп олар барғаннан кейін саф таза санамен барып, барлығын дұрыс деп бұрысын ажырата алмай, қандай ілім барса үйреніп елімізге әкелді. Еліміздегі түрлі сенім, өзгеше мына деструктивті топтардың да орын алуы сырттан бір арнайы сондай бір топтар келу емес, біздің өзіміздің білім ізденуші шәкірттердің сол тәуелсіздіктен кейін ілім алу мақсатында шетелге барып үйреніп келуінің салдарынан болды. Атын атып, түсін түстемей қойы, кейбір уағышы сол кездегі көсемдер де сол жақтарда ілім алып келгендер. Енді қазіргі кезде, Құдайға шүкір, 30 жылдың ішінде міне өзіміз сіздермен сұхбат алайық деп отырған Нұр-Мұбарак университетінің өзі озық мына дін ілімдері саласында мамандар дайындауда, өздеріңізде қанша шәкірт дайындауда үлес қосудасыздар. Енді осы кейбір түйткілікті тақырыптарды тереңінен ашу мақсатында осы университеттің жобасы негізінде бір сапарға барып келген екенсіздер. Енді бүгінгі бағдарламамыздың негізгі тақырыптары да құрметті көрермендер, осы деструктивті өзгеше түсінікте болған қазіргі қоғам арасында жиі талқыланып жүрген мына Үндістан, Пәкістаннан шыққан діни ағымдар, сол жақтағы білім беру жүйесі, диабанттық, талибанттық, таблиғи жамағат деп жатамыз. Міне осыны қысқаша осы бағдарлама аясында талқылайтын боламыз. Бүгінгі бағдарламамыздың қонақтарымен таныстырып өтейін. Нұр-Мұбарак университетінің оқытушылары, әрі PhD докторлары Асқар Әкімханов ұстаз бен Бурханеттин Абдулхаким ұстаз. Қош келдіңіздер. Асқар мырза, бірінші сұрақты өзіңізге қоя өтсек, енді осы 3 ай бұрын Пәкістан және Үндістанға сапарлатып қайттыңыздар. Бұл елдерге не мақсатпен бардыңыздар? Әуелі соған тоқталып өтсек. Бисмиллахиррахманиррахим. Біз мына университетіміздің жалпы мына диабант мектебінің тарихына, жалпы діни концепциясына қатысты ғылыми жоба бастатылған болатын. Шамамен бір жылдық ғылыми жоба. Сол ғылыми жоба аясында Алланың қалауымен осы жаздың басында, алғашқы айында, 6-шы айдың басында Пәкістанға және Үндістанға сапарлатып барып қайттық. Енді бұл жерде қандай да бір мектепті, діни медресені, діни мәзхабты жалпы зерттеген кезде оған тек қана мына интернет арқылы немесе кейбір кітаптар арқылы ғана бір мақалалар арқылы ғана баға беруден гөрі өзіміз барып, өз көзімізбен көріп, жалпы медреселер қандай, ұстаздары қандай, шейхтары қандай, олардың білім беру жүйесі қандай, шәкірттері қандай дегендей, жалпы ол жақтағы діни ахуал қандай деген сұрақтарға өзіміз өз көзімізбен көріп, жауап табайық деп сондай мақсатта барып қайттық. Негізгінде сапарымыздың жалпы негізгі мақсаттары орындалды деп ойлаймыз. Алға қойған сапарға шығар кезде алға қойған мақсаттарымыз. Енді сол сапардан кейін әлі де сол жобаны жалғастырудамыз. Алла қаласа жылдың соңында бір тұжырымдап ғылыми негіздерді алға тарта отырып, сол мақалалар түрінде, монография түрінде бір нәтиже шығарамыз ба деген алла қаласа сондай жоспарымыз бар. Енді Үндістан және Пәкістандағы біраз білім ошақтарын араладыңыздар.
барған кезде Бурхан ұстаз, бұл жақтағы діни білім жүйесі жайлы қысқаша айта кетсеңіз, елімізде білім жүйесі үшін алатын дүниелер бар ма? Жалпы қандай білім беру жүйесі осы жайлы қысқаша? Я Асқар ұстаз айтып өткенде біз сол 6 айдың бастапқы күндерінде біз болдық. 3 күн, 4 күн, я, 4 күн. Пәкістанда болдық, тағы 3-4 күнде Үндістанда болдық. Біздің бұл жердегі мақсатымыз әрине Диобант мектебінің жалпы тұрмыс тәрбиелігімен танысу, білім жүйесін көру болды, зерттеу болды. Осы мақсатта біз әрине бардық. Әсіресе бұл жерде бізге Пәкістан жағынан көбірек мәлімет, тәжірибе жинатты деп айтуға болады. Пәкістанның Карачи қаласына бардық. Ол жерде біз бірнеше университетті араладық. Джамиаты Бин Нурия университетін, сонымен қатар Джамиаты Дар Улум Карачи деген өте үлкен университет. Осы университеттерге бардық. Ең бірінші болып біз Джамиаты Бин Нурия деген, яғни Бин Нурия деген университетті араладық. Шәкірттермен сөйлестік, ұстаздармен сұхбат еттік. Оқу бағдарламаларымен танысып шықтық. Бұл жерде ерекшеліктер неде? Бұл медреселер. Медресе деп айтып отырған себебім, бұлар әлі толық қанды университет болып үлгермеген, бірақ медресе де деңгейден өсіп кеткен, соның ортасындағы бір оқу орталықтары деп айтуға болады. Бірақ үлкен өте үлкен университеттер, барлығы жаңа бір киім киіп, сақалдары бар, өзінің консервативті медреселер, тақия кию керек, жаңа өздерінің дәстүрлі киімдерін киеді, ұзын арабтар джилбаб дейді ғой. Соны киеді, сабақтар түгелімен арабша өтіледі. Әсіресе біз бірінші барған университет, Бин Нурия университетінде, ол жерде сабақ көбінесе шетелден келген студенттер оқиды екен. Шетелден келген студенттер оқиды, сондықтан тек арабша өтіледі сабақтар, ұстаздар да арабшасы өте жетік білген, таныс шықтық. Біздің Қазақстандан да студенттер бар екен, қателеспесем, 10 шақты студенттер болды, олармен де сұхбат еттік. Бізге жалпы сол Карачи қаласын аралауға университеттер көруге де көмектесті, жәрдемші болды. Сонымен қатар Дарул Улум деген Карачи, енді бұл шындығын айтқанда ислам әлемінде Карачиде жалпы Пәкістандағы ең үлкен университет деп айтуға болады. Ол жерде біз сол университеттің ректоры, немесе вице-ректоры Шейх Тақиеддин Усмани мырзамен жолықтық, ол кісімен сөйлестік, сұхбат еттік. Ол кісі Қазақстанға келген, діндер съезі бар, сол бірнеше рет қатысқан кісі. Оқу бағдарламасын сұрадық. Жалпы айтқанда бізде ешқандай бізге кедергі болған жоқ. Керісінше бізге көмектесіп бақты, көрсетті, оқу бөлмелерін көрсетті. Студенттермен сөйлестік. Ашық, яғни ашық болды, ешқандай ол жерде біз жабық бір нәрсе көрген жоқ, сол жағынан жақсы болды деп айтуға болады. Енді бәрінің негізгі ілім алған жері диабанттық мектебіміз ғой. Енді бірақ одан ілім алып шыққаннан кейін түрлі түсінікте жамағат болып бөлініп жатыр. Енді Асқар ұстаз, осы диабант мектебінің ақидалық сенімі қай негізде өзі? Енді диабант мектебінің жалпы мына білім беру жүйесі негізінде айтамыз ғой, қандай да бір ақидаға қатысты болсын, тағы басқа фиққа қатысты болсын ұстанымдарын. Біздің байқағанымыз диабант мектебінің ерекшелігі, бұлар фиқта өте күшті. Яғни ханафи мазхабы негізінде жаңа фиқ ілімін үйретуде бұларда жүйе қалыптасқан керемет. Көне жаңағы ханафи мазхабының негізгі еңбектері Мұхтасар аль-Қудури, Шарх аль-Уиқая, аль-Хидая сынды байтқанда іргелі еңбектер негізінде білім береді. Хадис ілімі бойынша да өте күшті жүйелері бар, жаңа айттық, түгелдей хадис жинақтарын оқып шығады дедік. Тіпті жаттап шығатындар бар, сәнәт, яғни тізбегімен қосып. Енді одан бөлек мына ақида іліміне келетін болсақ, өзіңіз сұрақ қойған бойынша, ақида ілімі біз мына фиқ іліміндегідей, олардағы немесе хадис іліміндегідей бір жүйе көре алмадық, өкінішке орай. Яғни ақида ілімі өте аз ол жақта оқытылады екен. Тек қана тахауи ақидасы, имам тахауидің мәтінін Ғунаймидің шархы негізінде оқытады екен қысқа нұсқа. Одан кейін бірден шарху тафтазаниға, шарху лақайдин насафия тафтазаниға секіреді. Енді ол арада қаншама жаңағы мәтін бар, қаншама жаңағы
еңбектері бар, соның бәрін тастап, бірден Шарқ Тафтазаниға, яғни жерден айға секіргендей. Оның өзін, яғни сол Диабант мектебінде оқыған, білім алған кейбір тұлғалардың айтуы бойынша, Тафтазанидің өзін олар жаңа тек қана сәмәйят бөлімін ғана оқытады дейді. Яғни байтқан терең ақиданы бір терең оқытпайды. Ал енді Диабант ғалымдарының, ғұламаларының өздерінің ұстанымына қарап айтатын болсақ, олар айтады, біз дейді Мәтуриди емес, біз Ашқариди емес біз дейді. Біз екеуінің ортасын ұстаймыз дейді. Бұл айтқанда Мәтуридилік сенім мектебінде жоққа шығармайды. Иә, дұрыс дейді. Иә, дұрыс дейді. Ол да дұрыс дейді. Ашқари сенім мектебі де дұрыс дейді. Сондай-ақ бұнымен қатар, мына сәләфилік жаңа сенім бар ғой. Біздің елде де кең тараған, белгілі деңгейде. Сол сәләфилік жаңағы бағыттың негізін қалаған жаңағы Ибн Таймия болсын, Мухаммед ибн Абдул Вахаб болсын. Сол ғалымдардың да былай айтқанда ақидасы дұрыс. Олардың да діни көзқарастары дұрыс. Деп оларды да былай айтқанда жоққа шығармайды. Оларды да дұрыс деп есептейді. Былай қарағанда енді ақидадан жаңа фиқ сияқты, хадистегі хадис ілімін оқытудағы сияқты бір жүйе болмағандықтан біреуі жаңа Диабанди Матуридимін деп айтады, екіншісі Диабанди Ашқаримін деп айтады, үшіншісі Диабанди Сәләфимін деп айтады, біреуі Диабанди Сопымын деп айтады. Осылайша жан жақты бір не бар ақида мәселесінде. Бір ізді, бір ұстаным бар деп айта алмаймыз. Жалпы алғанда Әхлі Сүнна уәл Джаманың ақидалық ұстанымы, яғни ол мейлі Матуриди болсын, мейлі Ашқари болсын, мейлі жаңағы Сәләфи болсын, қайсысы болмасын, барлығы дұрыс, біз барлығын қабылдаймыз деп айтады жалпы алғанда. Ал енді фиқта біз ханафиміз деп айтады. Ханафиде олар кәдімгі жаңағы берік ұстанады ханафи мазхабын. Енді бұл ненің нәтижесі? Бұл белгілі деңгейде мына сәләфилік бағыттың немесе Үндістанға мына Шах Валиулла Дахлауи және оның ұрпақтары негізінде келіп тараған әхлі хадис деген бағыт бар ол жақта. Біз жаңағы байқаған сол жақта ұстаздардың сөзінен кітаптардан бір көргеніміз Үндістанда әлі хадис деген бағыт бар. Мына Диабант мектебінен бөлек өз алдына мектеп. Бұлар ғайыр мұқаллид деп аталады диабандилердің тілімен айтқан кезде. Яғни ешқандай мазхаб ұстанбайтындар. Яғни сәләфиліктің бір бағыты бар ғой сондай. Мазхабсыздар деген. Сол ұстанымда бұлар және бұлар диабандилерден бөлек өз алдына бір мектеп. Яғни үндістандық бір сәләфиліктің бір формасы деп айтсақ болады. Бұлар ешқандай мазхабты қабылдамайды. Тіпті мазхаб ұстанатын жаңағы уахаби дейді, жаңағы Мухаммед ибн Абдул Вахабтың жолынан ергендердің өзін олар мансұқтайды, олардың жаңа ұстанымын теріс дейді. Неге? Өйткені олар Хамбали мазхабын ұстанады дейді. Түптеп келген кезде Мухаммед ибн Абдул Вахаб болсын, Ибн Таймия болсын, бәрі Хамбали мазхабының ғалымдары ғой. Сондықтан олар мазхаб ұстанғандықтан олардың да жалпы мына діни ұстанымын теріс дейді. Сондай бір қызық жаңағындай. Енді өзіндік өзгеше жақтайтын да бар, жаңағы қарсы даттайтындары да бар дедіңіз ғой. Енді құрметті ұстаздар, құрметті көрермендер, бүгінгі дін бағдарламамызда өз мәресіне жетуде. Енді сапар барысында Бұрхан ұстаз шетелде небір шытырман оқиғаларда кездесіп жатады ғой. Сапар барысында сіздерге қандай да қызықты бір оқиғалар болса, қысқаша көрермендерге бағдарлама соңында айтарларыңызбен бөлісе кетсеңіздер. Я сапар болғасын енді ол жерде өзінің де кейбір жақсы жақтары арасында қиыншылық, қызықты жағдайлар да болып жатады. Әсіресе бұл оқиға бізде Үндістанға барған кезде орын алды деп айтуға болады. Үндістанда біз әуежайдан түскеннен кейін біз бір қонақ үй алдын ала жалдап қойғанбыз. Жаңа Диобант деген бір ауданның бір 50-60 шақырым жерден қатынап барып тұрамыз деп. Сөйтіп такси ұстап әуежайдан бардық 2 сағат. Жүзден астам шақырым. Бірақ ол жерде шақырымдар, жолдар өте тар, машина көліктер көп болғандықтан өте жай жүреді екен. Жолдың өзінде, трассаның өзінде 80-90-мен жүреді, ары кесе 100-мен жүреді. Халық көп екен. Біздегіндей 150-160-мен ешкім жүрмейді. Сөйтіп жаңа қонақ үйге барсақ, алдынан бірінші өтіп кеттік байқамай. Сөйтіп қаяқта еді, бұл карта қараймыз, осы жер деп келсек, кішкентай ғана жер, былай құрылыс жүріп жатыр. Бір этаж. Ал қонақ үй негізінде ар жақта
жандай бассейни бар, жандай жататын жерлер керемет, керемет болып тұрған жер ғой. Сол барсақ адам жоқ, ішінде кім бар, кім бар деп түсек бір үнді шығып жүр екен. Мынау осы қонақ емен, мынау жер ме? Я дейді, келіңіздер бір астына жатсаңыздар, жандай орын бар деп бізге көрсетіп жатыр. Мен жоқ, мына жер болмайды, айналайыңыздар, неге алдайсыңдар адамды деп сонымен кетіп қалдық. Содан ара бір 3-4 уақытымыз, 3-4 сағат уақытымыз біздің қонақ үй аралаумен өтті. Сол жерде қыққа бір Музаффар Ангар деген қала бар екен, кішкентай кішігірім. Соған барып қонақ үйге қарадық. Қырсық болғанда ол жерде шетелдіктерді қонақ үй қабылдамайды екен. Шетелдіксізде паспорт бар ма? Қабылдамайды. Осылай жүріп 5 қонақ үйге кірдік. Сөйтіп соңында бір қонақ үйге кіріп едік. Ол жерде бізді қабылдады, ақшамыз берді. Құдайға шүкір демалатын болдық деп кіріп жатып, енді бір жуынғалы жатқанымызда кіріп келді, бастық деген екен, өзінің қызметкерлері айтқан, мыналар не үшін кіргізесің, шығыңдар деді. Ол жерден де жатым жинап, енді не істейміз деп сыртта көшеде тұрып, қой асеке, онда асекең айтты жаңағыдай, қой күн батайын деп жатқан, өзім шаршап келіп тұрмыз, не болса да осы мұсылмандардың арасына барып пана табармыз деп. Сол жоқ, мешкеміз Диобентқа, біз Диобенттің өзіне емес, соған бір 40-50 километр шақырым жерден жалдаймыз деп ойлаймыз ғой. Девонтқа тартайық деп сол жаққа барып, сол медресеге, сол жерде мұсылмандарды көріп қуанып, студенттер университетке тікелей барып, студенттерді ұстап алып, жаңағыдай қай жер енді барма деп, осылай қонақпыз деп, иә, жататын жер керек деп сол сөйлеп алып жүрді. Ол жерде де сондай жүйе бар екен, жаңағыдай қабылдамайтын шетелдіктерді. Сонымен не керек, бізге бір сол жердің студент көмектесіп, түнде арып жүріп, ақырында бір қонақ үй таптық, бір кішігірім. Оның өзі ертең таңғы 8-де шығасыңдар деп шарт қойып, сонымен не керек, ақыры сол жерде қонақтадық. Бірақ ертесі күні құдайға шүкір сол жерде жаңағы Диобанттың университетінің басшылығымен кездесіп, ол кісілер бізге арнайы жататын орын дайындап берді. Енді сапардың өзіндік қызығы болуымен қатар қиыншылығы да болады. Сапар болғаннан кейін машақатқа толы ғой. Мұны негізі біз Пәкістанда жүргенде, Пәкістаннан Үндістанға баратын соңғы күні, сол Пәкістан сапары аяқталып, Үндістанға кетейін деп жатқанда, сол жерде бізді алып жүрген сол Диобант мектебінің өзі түлегі, сол жерде қазір ұстаз болып жүрген Мұхаммед деген бауырымыз бізге айтқан еді, сіздер қазір Үндістанға кетіп баратсыздар ғой, иә дедік, сіздер қазір жәннатта жүрсіздер деді да, мына Пәкістанда. Пәкістан сіздер үшін қазір жәннат деді. Енді Үндістанға барғанда Пәкістанның қадірін білесіздер деді. Сөйтіп шығарып салған ғой, шынымен сондай бір қиындыққа тап болдық. Мына Үндістандағы жаңағы Дарул Улум Диобант бар ғой, жаңағы негізгі бесігі сол жерден шыққан ғой, соның басшылығымен үлкен шейх Абулқасым Номани деген, сол кісінің өзімен жолығудың өзі бір хикая болды ғой кәдімгідей бізде. Әрең деп жатып, әйтеуір күн жаңағы әбден түстен кейін әрең деп жатып жолығып, сөйтсек оларға Пәкістандағы жаңағы Мұхаммед Тақи Османи шейх хабар берген екен. Біз өтініш айтқанбыз, сіз Үндістанға бір хабар берсеңіз. Сөйтіп ол хабар берген екен, бірақ біздің бір қателігіміз, қай күні келеміз, қай уақытта келеміз соны айтпаптық. Ол кісілер негізі бізді күткен, бірақ күніміз бен уақытымызды білмегендіктен, біз әбден кештетіп барғандықтан бізді қабылдамады да олар. Енді танымайды ғой ешкім, кім екенімізді білмейді, шетелдік біз. Содан кейін жаңағындай бір қиналып, бір түнеп шығып, әйтеуір содан ертесі күні әйтеуір Аллаға шүкір жол ашылып, әйтеуір. Енді осындай қиыншылыққа қарамастан сапарларыңыз сәтті өткен екен. Жыл соңында енді университеттің ғылыми бөлімінде жоба ретінде жазып атқан осы жұмыстарыңыздың жемісін осы еліміз бұл тақырыптарды түбегейлі зерттеп ашқан бір жаңағы монография емес, бір мақалада жоқтың қасы қазіргі кезде көшіріліп интернеттен алынған жазбалар, өздеріңіз айтқандай. Енді осы жазып атқан жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Мынау шәкірт тәрбиелеп жатсыздар, ұстаздықта бұл өте ұлы қызмет. Осы жолда жұмыстарыңызға Алла жеңілдігін берсін. Енді өздеріңізбен алып келген кітаптарыңыз бар екен, бұл енді сол жақтан жазылған, сызылған кітаптар болса, қысқаша көрермендерге таныстыра өтсеңіздер, сонымен бағдарламамызды қорытындыласақ. Бұл кітаптар сол жақтан алып келді. Бұл Диобант, иә, сол Диобант Үндістандағы сол Диобант мектебінің бесігі деп айтамыз ғой. Сол жерден алған кітаптарымыз, Пәкістаннан да біраз кітаптар алып келдік. Негізгілерін ғана алып келдік, бұдан да көп негізі кітаптар. Мына Улема Диобант Иттижахумуддини ва Мизажухумул Мазхаби деген кітап. Диобант ғалымдары, олардың діни
бағыт бағдары және жалпы мәзхаптары, ұстанымдары, діни көзқарастары деген кітап, яғни былай айтқанда, диабант ғалымдарының діни ұстанымы, фиқта, ақидада, хадисте, жалпы сопылықта қандай екендігін толыққанды баяндайтын керемет кітап. Тарихынан бастап, я жалпы диабант мектебінің тарихынан бастап, араб тілінде жазылған. Сол диабант университетінің кезіндегі медресесінің шейхі болған Мухаммед Тайип, шейх Мухаммед Тайип деген кісі жазған кітап екен бұл. Одан кейінгі маңызды кітап мынау Дәрл Улум Диабант деп аталатын. Сол диабант деген қала ғой енді, сол кезінде ауыл болған, кейін қала болып өскен, сол жерде қалыптасқандықтан сол диабант деп содан аталады. Дәрл Улум деген университеттің атауы. Мен сол медресенің жалпы діни ой санасы қандай, діни ұстанымы қандай, білім беру жүйесі қандай, бәрін түсіндіреді бұл кітап. Бұл кітап негізі бұдан бұрын шыққан мына сәләфи бағытындағы кейбір ғалымдардың диабант мектебіне қатысты жазған кітаптары бар деп айттым ғой мен жаңа алдында сұхбаттың басында, соларға бір жауап ретінде жазылған кітап екен. Диабанттықтарды сынаған ғой, олардың кейбір көзқарастарын, ұстанымдарын сынап жазған кезде мына сопылыққа қатысты, әсіресе ақидалық кейбір мәселелерін, сонда бұлар өздерін танытып әлгі кітапқа жауап жазған екен осылай. Одан кейін мына маусуату улемай диабант деп аталатын диабант мектебінің негізін қалаған ғұламалардың түгел жалпы сол ғұламалардың өмір жолы, ғылымдағы орны жайлы баяндайтын энциклопедия. Бүкіл ғалымдар қамтылған осы жерде. Сол сияқты мыналар брошюркалар, сол диабант мектебін танытатын шағын кітапшалар, мынау сол диабант мектебінің жалпы білім беру бағдарламасы осы кітапта толық қамтылған. Жаңағы балабақшадан бастап магистратураға дейін не оқытатындығы бәрі осы жерде жазылған. Енді бұл шығармалардың қазақ тіліндегі нұсқасын енді өздеріңіздің талдауларыңызбен, сараптамаларыңызбен жылдың соңында Құдай қаласа қауышамыз деген ойдамыз. Қадірлі ағайын, әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа демекші. Міне бізде Үндістан, Пәкістан сапарынан көптеген дүниелермен таныстық. Енді еліміз үшін алатын пайдалысы болса, оны да аламыз. Пайдасыз, қажеті жоқ нәрселерден де сақтанудың жолдарында және ұстаздарымыз шәкірттерге, жастарға нұсқады, айтты. Енді біздің дініміз бөлінушілікке емес, бірлікке насихаттайды. Бірлік береке бар жерде, бұл жақсылық бар, тұрақтылық бар. Сол үшін бүліктен сақ болайық, әрқашан бірлікте болайық. Келесі жүздескенше, қош, сау болыңыздар.